Қияметте үш адам сұралады екен. Бірінші, білім иесі, ол біле тұра білгенін өзгелермен бөліспеу. Екіншісі, бай адам, дүниесі бола тұра бауырларына көмектеспеу. Ал үшіншісі, сот шешімін шығаратын судьялар екен. Судьялар бұл жер бетіндегі Алланың әділет таратушысы. Пенденің тағдырын, отбасының болашағын, балапанның көз жасын, ананың жүрек жарасын таразылайтын тұлға. Бұл мансап емес, бұл ауыр аманат. Неге кейбір судьялар халықты жылатады? Неге шын жылағанның үні естілмей, өтірік жылағанның айласы жүріп тұрады? Неге судьялар жүрек үніне емес, құжат тіліне қарап, қасиетті ақиқатты көрмеуге әрекет жасайды? Судьялардың міндеті заң мен ардың ортасындағы тепе-теңдікті сақтау, ақ пен қараны Алланың алдындағыдай таразылау, халықтың көз жасын сүрту. Егер соттар өз мүддесі үшін пара мен пиғылға жол беретін болса, онда ол екі дүниеде де жауап беретінін білу керек. Халықтың көз жасы бекер емес, ананың жүрегінен шыққан дұға, баланың ішіндегі үміт аспанға көтеріледі. Бір сәттік билік үшін мәңгілік азапқа себеп болмаңыздар, судьялар.